Жастар арасында тағы бір төбелес. Кекілжіңнің кесірі адам өлімімен аяқталды. Төбелестен туындаған даудан бүтіндей бір отбасы қара жамылды. Жаға жыртысуға не себеп? Кінәлілер жазалана ма? Толығырақ арна тілшісі тарқатсын. Аталған оқиға Қаратау ауданына қарасты Сайрам ауылында орын алған. Жастар арасында туындаған жанжал төбелеске ұласып, салдарынан екі азамат пышақ жарақатын алған. Нәтижесінде бір азамат қайтыс болып, екіншісі ауруханаға жеткізілген. Жастардың пышақ ала жүгіріп дауласатындай нені бөлсе алмағандығы белгісіз. Тиісті сараптама тағайындалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Жедел іздестіру шаралары нәтижесінде осы іске қатысы бар деген күдікпен бір азамат ұсталды. Жас қылмыскер, айтуға тіпті аузың бармайды. Өмірге келген сәбиді ертең қанішер болып өсе деп кім ойлар? Көрген сайын жағаңды ұстайсың, таңданасың. Бүгініміз бен болашағымызды ойлап қорқасың. Ағымдағы жылдың 19 тамыз күні Қаратау ауданы Сайрам ауылында жастар арасында туындаған төбелес салдарынан екі адам пышақ жарақатын алған. Нәтижесінде бір азамат қайтыс болып, екінші азамат ауруханаға жеткізілді. Осы аталған жайт бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 99 бабымен сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Сараптама тағайындалып, жедел шараның арқасында күдікті ұсталып, полицияға жеткізілді. Айдың күннің аманында жаға жыртысты, төбелестен ажал құшты. Ерегісемін деп мүгедек болды. Мұндай сөздерді жиі еститініміз сонша құлағымыз үйреніп те қалған тәрізді. Жастар арасында белең алған төбелес, қатыгездікпен жасалған қылмыстар қатары күн санап артуда. Көңіл көтеретін орындар мен ойынханаларды күн-түн демей торуылдап жүретін жастардың санасы әбден уланған. Әңгімелері тіпті жаға ұстатады. Атыс шабыс пен күш көрсетуден басқасын білмейтін жастардан не күтуге болады? Арайлы Мәріпбай, Мади Жаппарханов, Айға қоғамдық телеарнасы.